Сайрам ауданында мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Данияр Жаналинов Түркістан облысының тұрғындарымен кездесті. Жиында салық, кеден саясаты, көлік және банкроттыққа ұшырау мәселелер талқыланып, шешу жолдары талданды. Кездесуде комитет төрағасы облыстағы атқарылып жатқан жұмыстар мен көрсеткіштер туралы баяндады. Тұрғындар маманға өз сауалдарын жолдап жауап алды. Өзбекстан азаматы жеке кәсіпкер болып тіркелуге міндетті ма? Или тіркелмей жұмыс істеуге болады ма? Қазақстан Республикасы маманында тиісті рұқсат берілген азаматтар санаты бар. Ол өзіміздің республикамыздың азаматтары, Орал мамандар, отандастарымыздың. Беларусь, Тәжікстан, Қазақстан, Ресей Федерациясының азаматтары және халықаралық шарттар шеңберінде Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұруға құқығы бар тұлғалар кіреді. Сондықтан республикамыздың аумағында уақытша болатын Өзбекстан азаматтарына кәсіпкерлік жүзеге асыруға құқығы әзірше жоқ. Түркістан облысы еліміздегі өнеркәсіп пен ауыл шаруашылығының барлық саласы дамыған өңір. Облыстағы кәсіпорындар Қазақстандағы барлық өнеркәсіп өнімдерінің 5-9% өндіреді. Ал елде шығарылатын мақта талшығы, мақта майының барлығы дерлік. Трансформаторлардың 98.6%, сондай-ақ фармацевтикалық препараттардың 71% өндіріледі. Сайрам ауданының тұрғындары мұндай кездесулер кәсібін жаңа бастаған азаматтарға өте тиімді екенін айтады. Біріншіден бұл жаңа мынау кәсіпкерлерге тиімді болды. Жаңадан бастаған кәсібін, одан кейін мынау салық режимдері туралы біраз ақпарат берді. Осылардың барлығы мынау ең бірінші кезекте бұл мынау салықтық өзінің ақпараттандыру, мысалы көбісі білмейді ғой. Жаңа кәсіп бастасам қалай болады деген сияқты бүгін өте көп ақпараттар жаңа берілді деп. Әр адам өзінің кәсібін ашып, мынау өзінің ары қарай дамытып, отбасын бауға, өзің жағдайын, әлеуметтік жағдайын көтеруге деген бірінші бастамасы деп ойлаймыз. Бұлай осы мемлекет тарапынан мынау шағын және орта бизнесті қолдау көрсетіле беретін болса, мынау еліміздің ел экономикамызда көркейіп өсуіне өз ықпалын тигізеді деп ойлаймын өз басым. Сонымен қатар жиында өзге елдерден әкелінетін көліктерді заңдастыру мәселесі де қозғалды. Статистикаға сүйенсек, жыл басынан бергі 8 айдың қорытындысы бойынша Грузия және Әзербайжан елінен 3388 автокөлік уақытша кірген. Комитет төрағасы азаматтар көп жағдайда көлікті уақытша кіргізеді дейді. Алайда кейін автомобильді қалдырып, өздері қайта кетіп қалатын көрінеді. Бұл көліктерді заңдастыру жолы тек қана салықтық кедендік рәсімде өткеннен кейін тиісті салықтар мен баждар төленгеннен кейін заңдастыруға болады. Әрине, биыл біз өзіміз көріп отырмыз, жаңағы әсіресе Әзербайжан, Грузия мемлекеттерінен келген азаматтар көліктерін уақытша кіргізіп, одан кейін өздері біздің евразиялық экономикалық аумағынан кетіп қалады, көліктер өзінде қалып қалады. Оны рәсімдеуге еліміздің президентінің жолдауында, бірінші қыркүйекте аталып кеткен жолдауында тапсырма ретінде келді. Атап кеткім келеді, оны рәсімдейтін өзінің ережелері бар. Біздің елге кіргізілген көліктер ішкі істер министрлігінің талаптарына сәйкес болса ғана рәсімделеді. Тиісті кедендік рәсімдеуден өтіп, тиісті салықтар мен баждар төленгеннен кейін, сонымен қатар мына криминалдық аясында көрсетілген көліктер ондай заңды механизмдарға жатпайды. Тағы да айтып кететін ол ішіндегі мына оң жақты рөл дейді ғой, сондай автоқұралдар заңдастыруға жатпайтын көліктер болады. Айта кетейік, Түркістан облысы бойынша 2020-2022 жылдарға 134 мыңнан астам микро және шағын бизнес субъектілері 27 миллиард теңге көлемінде салықтан босатылған. Ал Қазақстан Республикасы салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы салық кодексіне сәйкес мүгедектер мен көпбалалы жанұяларды қоса есептегенде Түркістан облысы бойынша 108 мыңнан астам жеке тұлға 1 377 мың теңгеге көлік, мүлік және жер салығынан босатылып өз жеңілдіктерін пайдаланған. Жалпы мемлекет бюджетіне 2018 жылы 143,2 миллиард теңге түссе, 2022 жылы күтілетін түсім сомасы 362,5 миллиард теңгені құрап, немесе өсу қарқыны 2,5 есеге көбейіп, 253% болады деп жоспарланып отыр.